الجمعة حق واجب على كل مسلم في جماعة إلا أربعة: عبد مملوك أو امرأة أو صبي أو مريض. Тариқ бин Шихаб радиаллаху анхудан жеткен хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жұма намазы құл, әйел кісі, кішкентай бала және де ауру, яғни ақыл есі кем болмаса қатты ауырып жатқан адамдардан басқа барлық мұсылман адамдарға жұма намазын оқу парыз деп бұйырады. Яғни ақыл есі кем емес, балиғат жасына толған әрбір мұсылман ер азаматына жұма намазын оқу парыз болып есептеледі. Жұма күні дүние тіршілігіңізді бір шетке ысыра тұрып, жұма намазына міндетті түрде барыңыз. Дүние тіршілігі ешқашан бітпейді. Ешқашан жұма намазын қаза етпеңіз. Қайта жұма намазына барып, өзіңіз үшін, отбасыңыз үшін, өзіңіздің болашағыңыз үшін дұға жасаңыз. Және де айтарым, жұма намазына бармай жүрген досыңызды өзіңізбен бірге алып барыңыз.